Бақыт деген не өзі? Бақыт деген не өзі деп бастады топ таласты. Бірі оны үйден іздеп, бірі қырдан әрі асты. Бір айтады, бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегіңше киіп ішсең, бақыттысың демес пе? Бір айтады, жоқ, бақыт деген қолың жетпес мансап қой. Жұрттан көрі жүрсең ерек, соның өзі жақсы ат қой. Бір айтады, бақыт деген, бақыт деген жүйрік мініп, той тойлау. Ісің болмай күйбеңменен, қарын тойса қарт ойнау. Бір айтады, бақыт деген адал жар мен перзент қой. Ынтымаққа ырыс келген, ол да соған келмек қой.